Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың төрағалығымен Қазақстан халқы ассамблеясының 33-ші сессиясы өтті. Мемлекет басшысы ең алдымен еліміздің бірнеше аймағындағы табиғи апат салдарын еңсеру үшін жүргізіліп жатқан ауқымды жұмыстарға тоқталып, су тасқыны басталғаннан бері Қазақстан халқы ассамблеясы да ортақ істен шет қалмай белсенді әрі үйлесімді жұмыс істеп жатқанын атап өтті. Президент түрлі сын-қатерге қарамастан еліміз стратегиялық мақсат міндеттерінен айнымайтынына назар аударды. Оның айтуынша, аз уақыт ішінде жүргізілген саяси реформалар нәтижесінде биліктің барлық тармағы адамның заңды мүддесін, құқығы мен еркіндігін қорғауға және оны ілгерілетуге негізделген жаңа жүйе бойынша жұмыс істей бастады. Ендігі міндет әділдік, инклюзивтілік, прагматизм қағидаларына негізделген және халықтың әл-ауқатын арттыруды көздейтін жаңа экономика үлгісіне көшу. Бұл орайда Қасым-Жомарт Тоқаев ассамблеяның кезекті сессиясы бірлік, жасампаздық, өрлеу деп аталғанын, барша халқымыздың стратегиялық бағдарының түпкі мәнін осы үш ұғым дәл әрі нақты білдіретінін, бірлік пен ынтымақ басты құндылығымыз және мемлекеттік саясаттың бұлжымас бағдары болып қала беретінін айтты. Ассамблея ел бірлігін іс жүзінде орнықтыра түсетін тиімді құрылым. Бүгінде бұл конституциялық мәртебесі бар маңызды қоғамдық орган. Ассамблея өте ауқымды қайырымдылық шараларын дер кезінде және жедел ұйымдастырып келеді. Мұның бәрі көп жылдық жүйелі жұмыстың нәтижесі екені сөзсіз. Ассамблея мүшелері қайырымдылық керуені жобасы арқылы мұқтаж жандарға үнемі қолдау көрсетіп жүр. Былтырдың өзінде құны 1,7 миллиард теңгеден асатын көмек берілді. Бірлігі мықты халықтың күш-қуаты азаматтардың бір-біріне деген осындай қамқорлығынан айқын көрінеді. Мемлекет басшысы қоғамда ұлтына қарай ерекшеленуге, оқшаулануға ұмтылған кезгелген әрекетке әсіресе азаматтарды тіліне, ұлтына, дініне немесе мәдениетіне бола арандатуға, я болмаса кемсітуге мүлде жол бермейтін орта қалыптастыру маңызды екенін айтты. Қасым-Жомарт Тоқаев ассамблея жетекшілеріне мемлекеттік шешім қабылдау үдерісіне және реформаларды ілгерілету ісіне белсене қатысу, этно-әлеуметтік шиеленіс ошақтарын анықтау және ондай оқиғалардың алдын алуға баса мән беру ассамблеяны әлеуметтік тұтастық пен отаншылдық дәріптейтін институт ретінде нығайту міндеттерін жүктеді. Сонымен қатар жарыстарға қолдау білдіру қажеттігін де жеткізді. Жастар ассамблея сепнеттің серпіне келеді. Сондықтан ассамблея құрылымдар мен этно бірлестік басшыларының бір орынбасарын жастардан тағайындауды ұсынамын. Орталық және жергілікті органдар ассамблеяның жастарға, әсіресе волонтерларға қатысты жобаларына жан-жақты қолдау көрсету керек. Мемлекет басшысы сөзін қорытындылай келе, еліміз соңғы жылдары аса күрделі сынақтардың тағы бір тарихи кезеңін бастан өткеріп жатқанын айтып, бірлік пен ынтымақтың арқасында бұл қиындықтың бәрін жеңетінімізге сенім білдірді.